Үйдің интерьеріне тікелей байланысты дүниелер өте көп. Олар або, есік, кілем және де люстралар. Қазір люстралардың түр-түрі шығып жатыр. Халықтың сұранысына байланысты, енді бірі үлкен бірден көзге түсетінің алғысы келсе, енді бірі қарапайымын таңдап жатады. Ал сіздің таңдауыңыз қандай? 2024 жылға трендке айналған люстра түрін білесіз бе? Енді қазіргі кезге келетін болсақ, қазіргі 2024 жылғы трендовый люстралар, ол көрінесе гальваникалық стилде, гальваникалық металдан жасалған тот баспайтындар, өте нәзік, светильниктері майда-майда болып келетін, және де из шолка кокона дегендер. Қазіргі таңда ең мықты трендтегі люстралардың бірі. Олар енді орта бағамен алғанда 100 мыңнан жоғары болады. Кемінде. Әрине келеді ол жерде металдың сапасы, тастың сапасы ерекше болады. Трендке айналған люстра түрі ме, әлде қарапайым люстра түрі ме, халық көбіне қайсын таңдайды? Мамандардан сұрап білдік. Енді бәрі бір халық көбінесе неоклассикалық стилді көбірек таңдайды. Өйткені ол біздің менталитетке жақын. Ең бастысы тоқталатын маңызды сұрақтың бірі ол тастың тазалығы. Тас таза шыныдан хрусталь қосылған, енді көбірек қосылғаны дұрыс болатын еді. И металл обязательно сталь болу керек. Міне құрметті көрермен, трендке айналған люстра түрі осындай, бұл люстраның бағасы 85 мың теңгені құрап отыр. Ал ендеше осымен біздің бағдарлама тәмам. Сіздермен бірге болған мен Тахмина Тәліпжан, бізбен бірге трендте болыңыз.